Жамбыл облысында жаңа аудан жарықсыз қалайын деп тұр. Өйткені 2 шақырымдай жарық сымы ұрланған, олаздай бағаналар құлап, кәріз қақпақтары қолды болған. Жалпы өңірде желілерді жымқыру қалыпты құбылысқа айналып барады. 2 ай бұрын ғана осы тектес Тараздағы мәселені арнамыздан көрсеткен едік. Толығырақ аймақтағы әріптесім Нұрлан Асқар жалғастырады. Қызыл Қайнар ауылында жарығы жоқ жаңа аудан бар. Ал Балқапта қазы құрылысы жүріп жатқан 2-3 үй ғана мен мұндалап тұр. Инфрақұрылымы тура 12 ай бұрын жүргізілген, алайда ауданда күзет жоқ. Ал Ұрымтал тұста ұрықшылар ұтымды пайдаланған. Жарық боп тұрған, кезіс нелер жанын тұрған етін, кабелдерді ұрлап әкетіпті. Енді оны қаржы бөлінгенге мен ойлаймын, оның бәрін қадағалайтын өзі нақты өзі адам болу керек қой. Сонда енді болып тұр ғой енді мысалы, біз хозяйственность. Аудандық әкімдік газ су жылу тарту үшін облыстық бюджеттен 305 миллион теңге бөлген. Сөйтіп 222 тұрғын үй алқабына бөліп ауыл әкіміне тапсырады. Жарық желілері қолды болғанын байқаған әкімдік құзырлы қызметке арыз тастаған. Қызығы, ұрлар табылмаса да аудан атқамінерлері ұрлықты көзбен көргенде сипаттап берді. Ұрлаған азаматтар жаңа сиптің бір шетін үзген. Сүйіпкенде ғана оны жаңағы трактормен тартқан. Трактормен тартқан кезінде жаңағы кабель тартқан кезінде сол 1.7 километр жұлынған ғой. Қазір мәселеге байланысты қылмыстық іс қозғалып зерделенуде. Шығын көлемі де тіпті кімнің өтейтіні де белгісіз. Қазір тергеу жұмыстары толық аяқталса, егер жаңағы сол табылып неғылатын болса, солардың есебінен шығын өтелуі керек қой. Ал табылмаса аудандық әкімдік қайта қаржы қарап шығындалмақ. Айта кетейік, 3.5 мыңға жуық тұрғыны бар Қызыл Қайнар ауылында бұдан өзге жол мәселесі де ақсап тұр. Өйткені су құбырын кіргізген мердігер асфальт төсемей әлі отыр. Себеп бәз баяғы битум тапшылығы. Қақыған қыста жол төсемейтіні анық, демек кеме көктемге қалады. Нұрлан Асқар, Жамбыл аудандық, Баев атамекен бизнес, Жамбыл облысынан.